9 жыл бұрын Германияда жол апатына ұшыраған көкшетаулық тұрғын Владимир Плетнев арбаға таңылған болатын. Бірақ тағдырға мойымай елге оралып, өзінің иелігіндегі жерге көлік жөндейтін орталық ашыпты. Ширек гектар жерді алуда жеке меншік иесіне оңай болмады. Бұл жағдайда мүмкіндігі шектеулі жанды қайыстыра алмады. Осымен 3-ші жыл орталық тұрақты жұмыс істеп тұр. Владимир Плетнев күнде осы жерде жұмысшылардың шаруасын қадағалайды. Қажет болғанда ақыл кеңесін де береді. Жігерлі жанның алға қойған жоспарлары да ауқымды. Адамдарға жұмыс бергім келеді. Жаңа жұмыс орындарын ашу жоспарым бар. Көлікті көтеретін екі құрылғы сатып алдым. Кеңею керек, аумақ жетерлік. Одан құрылыс материалдарын дайындайтын цех ашсам ба деген де ойым бар. Оны енді уақыт көрсетеді. Жеңілдетілген несие алсам, үлкен көмек болар еді. Осылай жүрген қатты ұнайды. Өзіңді мүгедек сезінбейсің.